Қайырлы күн, менің аты жөнім Рауан Тұрғынбек. Мен Мордақылау алаңына мал қабылдау туралы бәрін білемін, өйткені мұны мен 5 жылдан астам уақыт бойы айналысып келемін. Егер сіз малыңызды Мордақылау алаңына тапсыруды жоспарлап отырсаңыз, онда бұл бейне сізге пайдалы болады. Мен сізге бұл үшін не қажет болатындығын айтып беремін, және сіз малды сатып алу процесі қалай жүретіндігін көре аласыз. Фермерде таңдаудың болуы үшін, мен сіздермен бордақылау алаңымен жұмыс істеу шарттарымен бөліскім келеді. Яғни, қайда тапсырған тиімдірек, нарыққа апарған ба? Бұл бірінші нұсқа. Ет өңдеу зауытына тапсырған ба? Әлде бордақылау алаңына тапсырған ба? Осы жөнінде айтатын боламын. Бірден мәнін өтейік. Әуелі, мен сізге жұмыс рәсімі қалай жүретінін айтайын. Алдымен өтінім тұжырымдалады. Содан кейін сіз экранда көрсетілген нөмірге қоңырау шаласыз, сізге сол жерде кеңес беріледі, және көмектеседі. Бордақылау алаңы фермерден, шаруа қожалығынан бұқаларды сатып алу үшін. Біріншісі, шаруа қожалығы заңды түрде тіркелген болу керек. Екіншісі, АЖБ және АТЖ базасы дұрыс толтырылуы тиіс. Бұқаларды сатып алмас бұрын, біз алдын ала тексеруден өтеміз. Яғни, біз малдың санын санаймыз, және аурулардың бар жоғын көзбен қарап шығамыз. Ол үшін фермер малдарын қалдығы қамауы тиіс. Мұның бәрі алдын ала келісіледі. Малды тексергеннен кейін біз АЖБ базасымен салыстырамыз. Егер онда да фермерде бәрі дұрыс болса, онда біз баға туралы келісеміз. Баға туралы келісімнен кейін біз тию күнін белгілейміз. Тию күні бұл да бір күннен аспайды. Біріншісі өлшеу жүргізіледі, екіншісі келісім шарт жасалады, және үшіншісі төлемге жіберіледі. Біз келісім шарт жасап жатқан уақытта мал дәрігері бізге ветеринарлық анықтаманы жасап береді. Атап айтқанда, жолға шығуға арналған бірінші нысанда анықтама. Содан кейін мал дәрігері базадан малды алып тастайды. Яғни, бордақылау алаңына жібереді. Малды жеткізуді, яғни, логистиканы бордақылау алаңы толығымен өз мойнын алады. Фермер бұл үшін мүлдем алаңдамауы қажет. Яғни, бүкіл рәсім оның фермасында өткізіледі. Оған базарға барудың, малды бір жерге апарудың, оны союдың қажеті жоқ. Яғни, бүкіл рәсім өте жақсы өтеді десе де болады. Біз фермаға өз таразыларымызбен келіп, онда біз малды өлшеп және өзіміздің мал тасығышпен жөнелтеміз. Келесі кезең бұл малды бордақылау алаңында түсіру. Біріншісі, бұқашықтардың салмағы қайта өлшенеді. Салмақты салыстыру бұл фермер мен бордақылау алаңының алдындағы адалдықтың кепілі. Содан кейін мал вакцинацияланады және карантинге жіберіледі. Төлемге жеке тоқталып өткім келеді, яғни барлық төлем ақшаны аудару бойынша жүреді. Біріншісі, ол шарт жасасқаннан кейін төлемнің 90% алады. Қалған 10% ол АЖБ, АТЖ базасынан бордақылау алаңына өткізгенде алады. Барлық рәсім тек 2-3 күнді алады. Қазбиф компаниясы етті және ет, сүтті тұқымды бұқашықтарды қабылдайды. Әрине, бізде басымдылық Ангус, Қазақ Ақбас, Герафорд, Әулегөл, Симментал тұқымдарына беріледі. Сіздің малыңызға қойылатын келесі шарт – бұл салмақ дәрежесі, яғни 200 килограммнан 400 килограммға дейін. Біз малды сатып алуды келесі облыстарда жүргіземіз. Қарағанды облысы, Павлодар облысы, Ақмола облысы, Қостанай облысы және Солтүстік Қазақстан облысы. Малды сатып алу жыл бойы жалғасады. Буферлік аймақтар қарастырылмайды. Бұл Шығыс Қазақстан облысы, Оңтүстік Қазақстан облысы, Алматы облысы, Жамбыл облысы, Қызылорда облысы.
Ал енді мұның бәрі қалай өткізілетінін көрейік. Біз фермерлердің біріне нақты Павлодар облысы Иквастус қаласына барамыз. Менің аты жөнім Гриценко Алексей, мен әкемнің аты мен сондай-ақ менікіндей Алексей деп аталатын шаруа қожалығының басшысымын. Шаруашылық Павлодар облысы Иквастус қаласында орналасқан. Соңғы екі жылда мен Казвив компаниясының бордақылау алаңымен белсенді қызметтесудемін және оларға бұқашықтарды әрі қарай өсіріп жетілдіруге тапсырамын. Фермерден бұқа сатып алмас бұрын Казбив компаниясының сатып алу менеджерлері малды тексеруге шығады. Яғни олардың міндеті фермерге бару, жайылымдағы малды көру, яғни олар жалпы малдың жағдайын қарайды. Олар малды тексереді, содан кейін олар малды бағалайды, кейін олар фермерге қайта оралады. Егер бәрі жақсы болса, және мал шынымен ештеңемен ауырмаған болса, онда бағасына келісеміз. Малды тексергеннен кейін баға ауызша келісіледі. Баға бойынша келіскен болсақ, мал дәрігеріне барып, ажыбы базасын қараймыз. Яғни жайылымда жүрген малдың базада бар жоғын және сәйкестігін қараймыз. Ол сәйкес келуі керек, яғни биркалары, малдың болуы, жасы барлығы дұрыс болуы керек. Сондай-ақ фермердің өз бағдарламасы бар. Оны ол өзі жүргізеді. Бұл атажы және ондағы ақпарат ажыбымен сәйкес болуы тиіс. Малды жайылымда тексергеннен кейін, біз фермермен тию күнін белгілейміз. Осы жұмыстарды сәтті аяқтағаннан кейін, мал тасымалдау көлігімен шығамыз. Бірақ бұл тәжірибеде бізден малды өсіріп жетілдіруге алатын бордақылау алаңдарының болуы, біздің Қазақстан Республикамызда етті мал шаруашылықтар үшін өте жақсы жүйе қалыптастырды. Яғни біз осы малды өсіріп жетілдірумен айналыспаймыз, күтіп бағуға қосымша шығын кетірмейміз. Сондай-ақ біз мал союмен және ет түрінде дайын өнімді сатумен айналыспаймыз. Біз былайша айтқанда малды белгілі бір салмақ дәрежесіне жеткіземіз және оны бордақылау алаңына тапсырамыз. Ақшамызды берген салмағына байланысты аламыз және болашақта жай ғана табынның өз төлімен өсіп өнуімен айналсамыз. Яғни әркім өз ісімен айналсады. Бордақылау алаңы әрі қарай өсіріп жетілдірумен, таңдаулы мәрмәр етін алумен айналсады. Ал біз жай ғана табынның өз төлімен өсіп өнуімен айналсамыз. Яғни жаңа төл алумен айналсамыз. Маған мысалы бір күн жұмсап, бір жұмыс күнімді жұмсап, 30 немесе 60 бас бір мал тасығыш малын тапсырып қомақты ақша алған пайдалы, мен оны кейін дамытуға немесе отбасыма қажет нәрсені сатып алуға кетіре аламын. Егер мен өзім сатумен айналысатын болсам, онда менің өмірімнің бір күнін бір бас малды сатуға жұмсаймын. Айталық күн сайын маған сою керек, кейіннен қалаға жеткізу және осы етті сату керек болады. Бұл өте көп уақытты қажет етеді. Және маған бордақылау алаңы беретін бағаны ала алмаймын. Қазіргі уақытта бордақылау алаңының бағасы ет нарығындағы бағадан әлде қайда бәсекеге қабілетті. Жөнелтуді жүзеге асыру үшін жағдайды жасау қажет. Бұл ең алдымен малды өлшеу үшін таразыны дайындау керек. Мәселен, малға да кәсіпорын қызметкерлеріне де тию кезінде бәрі ыңғайлы. Тез және аз жарақатсыз өту үшін тікелей мал таситын көлікке тиюге арналған бөлмені дайындау керек. Раскол – бұл бұқашықтың өлшеу алаңына жетпес бұрын өтетін арнайы құрылғы. Бұл оны ештеңе қорқпау үшін, ол ештеңеден қорқпау үшін қажет. Расколдан өтіп, ол өлшеу алаңына тұрады, онда біз оны бекітеміз, тірі салмағын өлшейміз, содан кейін бірден мал таситын көлікке тиейміз. Яғни осылайша оған күйзеліс пен салмақ жоғалтуды тудыратын минималды қозғалыстарға қол жеткіземіз. Сондай-ақ біз жануарларды алдау үшін ол көлікке тиеліп жатқанын көрмеу үшін біз трапқа шөп төсейміз. Осылайша жануарлар шөп үйіндісімен жүріп келемін деп ойлайды, сөйтіп біз оның психологиясын алдаймыз деп айтуға болады. Осы кезеңде мал дәрігері бізге жолға құжаттар дайындайды, яғни бірінші нысанды жазып береді. Сонымен қатар ажыбы базасының деректерді шығарып бордақылау алаңына жібереді. Қазіргі уақытта малды тиеу жүріп жатыр, яғни өлшеу. Қазір бұқашықтың салмағы 317 килограмм, 500 грамм, тұқым қазақтың ақпасы. Жалпы біз салмақты жазып алдық. Енді мал таситын көлікке тиейміз. Малды тиегеннен кейін біз КамАЗды арнайы пломбалармен пломбалаймыз,
Яғни оларды бекітеміз. Пломбылағаннан кейін біз құжаттарды жүргізушіге береміз. Володя, сізді бола ма? Я шығарып салуға. Бұл сізге ветеринарлық анықтама, бірінші нысан жолға. Директорды тексеріңіз, КамАЗ бәрі дұрыс па? Тексеріп жатырмын. Я, аха. Сіздің іс сапарыңыз және жолға шығуға ілеспе құжатыңыз. Жақсы, жолыңыз болсын. Біз қазір Казбифтің бордақылау алаңындамыз. Кеше Павлодар облысында фермерден мал тиедік. Бүгін бұл мал бордақылау алаңына келді. Қазір малдың жалпы салмағын өлшеу жүріп жатыр. Яғни КамАЗ бақаларымен өлшенеді. Мұның бәрі жалпы мәліметтер базасында сақталады. Содан кейін ол бордақылау алаңына барады. Түсіреді, түсіргеннен кейін қайта таразыға бос тұрады. Ал екінші рәсім, біз бұқашықтарды жеке өлшейміз. Жалпы өлшеуден кейін қазір жеке өлшеу жүріп жатыр. Жеке өлшеуде біз не істейміз? Биркалардың бар жоғын, құлақ биркаларының ветеринарлық анықтамамен сәйкес келетіндігін тексереміз. Содан кейін жоспарлы түрде вакцинация жасалады. Вакцинациядан кейін бұқашықтар карантиндік аймаққа барады. Онда олар шамамен 20 күн болады. Карантиннан кейін олар жалпы топқа қосылады, яғни бордақылау алаңына толығымен тұрады. Мал тапсырғаннан кейін фермер субсидияға құжаттар тапсырады. Өйткені бізде фермер бордақылау алаңына тапсырған кезде ол қазіргі уақытта 1 килограмм тірі салмағы үшін 200 теңге мөлшерінде мемлекеттен субсидияланады.